Бұл менің жаңа отбасым. Неге жаңа дейсіз ғой? Себебі менің ешқашан отбасым болмаған. Менің атым Амина, жасым 8-де. Шарбақты ауданы Жылы Бұлақ ауылында тұрамын. Екінші сынып оқушысы болсам да, өмір мені ерте есейтті. Мен сізге өзімнің кішкентай тарихымды баяндап берейін. Сегізаевтар отбасы мені 2018 жылғы желтоқсан айында отбасына қабылдап алды. Бұл мен үшін ең бақытты жылдың аяқталу сәті еді. Мамамның балалары жоқ екен, сондықтан мені қамқорлыққа алды деп ойлаппын. Бірақ қателескенімді түсіндім. Ата-анамның туған 5 баласы бар екен. 2016 жылы мен секілді балалар үйіндегі 3 бүлдіршінді отбасына тәрбиелеуге алды. Менімен бірге тағы 3 қыз келді. Біз осылайша үлкен отбасы болдық. Менің анам барлығына бірдей қарайды. Ешкімді бөлмейді. Бізге қалай қараса, менің жаңағы қарындастарыма, бауырларыма бірдей қарайды бәріне. Өзінің мейірімін төгеді. Біз бақытты отбасымыз. Бұлар Милана, Анжела, Диана. Менімен бірге келген бақытты 3 қыз. Біз ортаға тез бейімделіп, достар таптық. Мектепте де жағдай бұрынғыдан өзгерген. Себебі енді мен толыққанды отбасыдан шыққан оқушымын. 2018 жыл 90-да келген бала, мінекей не бәрі бір ай болса да, көз жанарында мұң емес, қуаныш бар. Себебі қуаныш болған жағдайда, қуаныш бар деген сөз ол отбасылық, жағдайы ата-анасының қолына алуы, қарамағындағы бауырларының құшақ жая қарсы алуы, құшақ жаюы, міне ол өте болып жатқан нәрсе. Мен 7000 жылатпаған мемлекетте тұрамын. Бала күнімде түн сайын отбасымның болғанын, анамның құшағын, әкемнің алақанын армандап, сезініп ұйықтайтынмын. Анамның айтуынша, мемлекетіміз ол кісілерге бізді отбасыларына қабылдап алуға көмектескен. Мен де болашақта елімізге алғысымды білдіру үшін халыққа пайдалы адам болып өсемін деп шештім. Себебі мен армандар алдамайтынын білемін.